Арт ерікті жобасының қатысушылары Павлодардағы мамандандырылған орталықтардың біріне арнайы барды. Осылайша белсенді жастар қиын өмірлік жағдайға түскен балаларға қолдау көрсетуді шешкен. Шығармашылық жолда қолдау көрсеткен жастармен бірге әріптесімізде барып қайтты. 30-тан астам павлодарлық еріктілер апта сайын осындай акциялар өткізіп келеді. Мұнда олар қолөнер, актерлық шеберлік бойынша әртүрлі шеберлік сағаттар, концерттік бағдарламалар мен түрлі байқауларға қатысады. Біздің бұл акция тамыз айынан бері жүзеге асырылып келе жатыр. Бұл акция негізгі мақсаты осы балалар үйлеріндегі 16 орталықтарында және қарттар үйлеріндегі тәрбиешілермен сурет салып, олармен әртүрлі ойындар өткізу және де біз оларға әртүрлі концерттік бағдарламалар қоямыз. Айта кетейік, ойын-сауық бағдарламасында үстел ойындары мен сурет салу жұмыстары да жүзеге асырылды. Өзара қарым-қатынас үшін жиналғандар бейнелеу өнерінің жарқын әлеміне қалам тербеді. Шығармашылық жұмыс оң нәтиже береді. Осы жердегі жандардың ішкі әлеуетін ашуға және сыртқы әлемнің көптеген жаңалықтарынан білуге бұл орталық көмектеседі. Бұл акция 4 айдан бері үнемі жалғасын тауып отыр. Шығармашылыққа жаны жақын жастар өмір сынағына түскен балаларға үнемі қолдау көрсетіп келеді. Бақтынұр Бейсенбайқызы, Дария Жұмабекова, Юрий Белевский, Ертіс ақпарат.